израильдің және әлемнің білікті мамандары қазақстандық дәргер онкологтарға арнайы курс ұйымдастырады қатысушылар іріктеуден өтті оқу тегін болады жаңа жобаның қыр туралы ернат мелісұлы айтып береді бұл курсқа медицина әділетті түрде қол жеткізуді қолдайтын халықаралық ұйым өкілдері мұрындық болған басты идеясы барлық адам сапалы медициналық қызмет алуға тейс денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін бағалағанда біз бірінші кезекте ортақ жұмысқа қанша дәрігердің тартылғанына және Ақпараттық қалай алмасатынына мән береміз мықты деген маманың өзі жалғыз жұмыс істеген кезде дәрменсіз болады оған басқа дәрігерлердің ақыл кеңесі ауадай қажет ынталы бұл жолы онкологияға назар аударды соңғы он жылда бұл салада ғаламат жаңалықтар болып жатыр жаңашылдықтың бел ортасында израиль тұр Лимфома бұрын лимфома өте қатерлі ауру деп саналып оған шалдыққан науқастың өмірі бірнеше айға ғана жететін әлемде оның ішінде қазақстанда стандартты ем бар химия деп аталады ол 70 жағдайда көмектесетін қалған 30 пайызда мүлде ем қонбайтын израильде оның биологиялық емдеу тәсілі енгізіле бастады ол адамның өз иммунитетіне негізделген нәтижесі керемет әріптестерге осы тәжірибе туралы айтамыз курс бір жылға жалғасады алғашқысы қазақстанда офлайн және онлайн форматта өтеді израиль ақш және еуропалық мамандар жіберіледі олар жаңа технологияларды үйретіп қана қоймай, сондай ақ әріптестерді халықаралық жүйеге біріктіреді израильде тағылымдама ұйымдастырылады ничто идеально здесь они... Мұнда олар алған білімінің қалай қолданылып жатқанын өз көзімен көреді дәрігерлердің кеңесіне қатысады анализ уақытылы келмеген жағдайда не істеу керектігін науқаспен қалай жұмыс істеу қажеттігін біледі бұл ұйым науқастарды ем қабылдауға дайындау менде айналысады оларға түрлі мүмкіндіктер мен құқықтары түсіндіріледі ернат мелісұлы нұржан мұратбекұлы сергей ауслендер хабар 24.